Балқаш тарихы ең алғашқы 1928 жылдың қыркүйек айында ленинградтық геолог Михаил Русаковтың біздің қаламызға жасаған экспедициясынан басталды. Ендеше Балқаш қаласы тарихының алғашқы сатыларына бірге куә болайық. КСРО комитет басшысы геолог Русаковты өзіне шақырады. Кіріңіз. Қош келдің, жолдас Русаков. Қош көрдік. Естіген бойынша мені шақырыпсыздар. Сені жайдан жай шақырып отырғаным жоқ. Саған айтар маңызды мәселе бар. Жақсы. Сауым сізде. Не айтарыңыздар? Өзің білесің, Кеңес одағында кең масштабты жаңғырту процестері басталды. Енді біздің алдымызда Қазақстан жерінде жаңа әкімшілік территориялық құрылым жасау мақсаты тұр. Я мырза, естуім бойынша бұл іс жан-жақты қарала бастады. Ендеше Русаков, жаңа аймақтар мен құрылымдарды бекіту бойынша саған жүктер жұмысым бар. Қандай жұмысты жүктемешіксіз мырза? КСРО комитеті шешім бойынша сені геологиялық экспедицияға жіберетін болды. Орталық Қазақстаннан бастап алып, одан әрі солтүстік маңына қарай барыңдар. Жақсы. Неше жолға көктемге қарай аттанар мырза? Русаковтың басқа ғалымдарға келуі. Ал достар, бізге сенімді мамандар ретінде маңызды тапсырылды. Ендеше Балқаш жеріне экспедициямыз Қарқаралы жерінен басталсын. Өзіміз төртте болсақ та, санымызға қармай бірімізге сенім артайық. Жақсы Русаков мырза, ендеше сұрсаттыңыз. Міне, осылай 4 адамнан тұратын геологтар тобының экспедициясы